Қайырлы күн. Қызанақтан сацебели соусын дайындаймыз. Қызанақты салқын суға тазалап жуып, 3-4 бөлікке бөліп, ет тартқыштан өткіземіз. Кастрөлге құйып, орташа отта қайнатамыз. Тәтті қызыл болгар бұрышында турап, ет тартқыштан өткізіп аламыз. Қайнап жатқан қызанақтың асты күйіп кетпес үшін араластырып, көбігін аламыз. Сәбізді қабығынан аршып, тазалап турап, ет тартқыштан өткіземіз. Тазартылған сарымсақ, қызыл ащы бұрыш, хрен тамырында өткізіп аламыз. Қызанақты 1 сағат көлемінде жай отқа қайнатып, астын қозғап, көбігін аламыз. Туралған сәбізді қосып, араластырып, 10-15 минуттай қайнатамыз. Қызыл болгар бұрышын, сарымсақ, хрен тамыры, ащы бұрышты қосамыз. Татымына қарай тұз саламыз. Жақсылап араластырып, жарты сағаттай жай отта қайнатып, сұйық май қосамыз. Банкаларды булап, дайын болған қызанақты құйып, бетін жабамыз. Банканың ішінде пузырьке, яғни ауа кірген болса, қасықпен қозғап шығарып, крышкамен жауып, осылайша жақсылап бекітеміз. Банкаларды төңкеріп, бетін жылы одеялмен 1 тәулікке жауып қоямыз. Қайнатылған қызанақты кез келген температурада сақтауға болады. Көктемге дейін жасап көріңіз, ас болсын.